Расында, киімді жөнге келтірмесе, құтқарушыларға қиынға соғыда. Тіпті Алматыдағы құтқару қызметінің мамандары ескірген әскери аяқ киіммен тау кезіп жүрген видеосы әлеуметтік желіні біраз шулатты. Енді министрлік айтқан жаңа үлгідегі киім барлығына жетсе жөн болар еді. Қағармандар қайсар істерін айтып мақтанбайды. Қызметім, міндетім деп жылы жабады. Өзге үшін өз өмірін аямайтын жанкешті жандармен Жомарт Түзелбай сөйлесті. Мен қазір құтқарушылардың жаттығуларының бірін жасап көріп жатырмын. Шынды айтсам, шыңға шығу оңай соғып жатқан жоқ. Біреуді құтқармақ түгілі, өзім бұл жаттығуды жасай алған жоқпын. Құтқарушылардың кәсіби маман екеніне тағы бір көзім жетті. Құтқарушылар кезгелген оқыс оқиға кезінде көмекке келетін бүгінгінің батырлары десек артық болмас. Биылдың өзінде 112 нөміріне 3,5 миллионнан астам шұғылды шақырту келіп түскен. Құтқарушыларға физикалық жағынан мықты әрі кәсіби маман болу жеткіліксіз. Өйткені олардың тынымсыз қызметінде апат, зілзала, өрттен бөлек түрлі жағдайларда зардап шеккендерге психологиялық көмек көрсетуге тура келеді. Сол батырлардың қатарында Бүркіт Асанбаев та бар. Әрбір күні қорқынышқа толы, қауіп-қатермен бетпе-бет келеді. Соған қарамастан өз міндетін мінсіз орындап жүр. Мәйітті көресің, кішкентай балдардың мәйіттерін көресің, андай енді ДТП-ға барған кезде ол жерде бір амандай болады, шашылып кеткендер болады, аяқтары жоқ, қолдары жоқ. Ондайлардың бәрін көрдік. Көктемгі тасқын кезінде жол талғамайтын көліктің өзін оралды құтқарушылар жетелеп жүруге мәжбүр болды. Өйткені жолдың жырылмағанын, асфальттың аман екенін 3 шақырым бойы табанымен түртіп, қолындағы сүйменімен тексереді. Сөйтіп қауіпсіз бағытты сілтейді. Ауыл халқы көмек күтіп, дөң басындағы ескі мектепті паналағанда елді жерге қаратпаған қазақ жігіттері буырқанып, бұрсанып, мұздай темір құрсанып, кірпігінен мұз тоңып, әр жақ пен бер жаққа суды кешіп бармаққа бекінген. Кейін бұл ерлікке бергісіз көмегі еленіп, президент қолынан марапат алды. Отбасым түсінеді енді, қандай жұмыста жүргенімді, бәрін түсінеді, қолдайды басынан бастап енді осы саланы таңдағасын, еркек болғасын. Еліміздің әр өңіріндегі департаменттерінде жедел құтқару жасағы, өрт сөндіру, апаттық медицина, судан құтқару секілді бірнеше құрылым бар. Олардың жұмысы өз өміріне қауіпті болса да елімен өзгеге деген сүйіспеншілігі басым, халық тарапынан да құтқарушыларға деген ықыласы ерекше. Жайлықтарына рахмет, Алла разы болсын. Сонау жерден әуреу келіп іздеп тапқандарына бірге жігіттердің бәрі түгел отыр, молодец, рахмет. Төтенше жағдай министрлерінің құтқарушыларына рахмет. Ауа райының бұзылуына байланысты үйге қайта алмай қалған мені таудан алып түсті, алғысымды білдіремін. Елімізде күнделікті 4000-ға жуық құтқарушы кезекшілікке шығады. Халықаралық келісім бойынша біздің батырларымыз шетелдерге де көмекке барады. Атап айтсақ, былтыр Ауғанстан мен Түркия елдерінде болған жер сілкінісі кезінде үйінділер астында қалған адамдарды құтқаруға көмектескен. Өкінішке орай құтқарушыларды кім құтқаратынын білмейміз. Басқасын айтпағанда, қызметтік киімі мен жалақысы көңіл көншітерлік емес. Қайсарлық жасауда алдарына жан салмайтын жандарға көңіл бөлінсе деген тілек. Жомарт Түзелбай, Қанат Кегізбаев, Игорь Волох, Сараптаймс.